Сәлеметсіздер ме! «Бақытты отбасы» бағдарламасына қатысу үшін Гуглге «Баспана Маркет» деп жазасыз. Содан кейін өзіңіздің қалаңызды таңдайсыз, «Найти» дегенді басып іздейсіз. Сол кезде «Нұрлы жер» деп тұрады, яғни «Нұрлы жер» бағдарламасы аясында, соны таңдайсыз. Содан кейін, мінекей, Астана қаласы бойынша МЖК, улица Е32, Е33 және Е18, жағалау жақта, шығыс жағалауда, яғни міне, үйлердің сыртын және де даласын көруге болады. Паркинг бар бұл жерде, бірақ тығыз орналасқан. Бір однокомнатныйлар, яғни 88 және де 28,21 метр квадраттан 31,10 метр квадратқа дейін, яғни кішкентай болып келеді. Содан кейін, сіз өтінім бергеннен кейін, 5 күннен кейін ответі сол 5 күн ішінде шығады. Мінекей, бөлмелерге қанша метр квадрат жұмсалғанын барын көресіз және забронировать етіп, өзіңіз таңдайсыз. ЭЦП ключіңіз міндетті болу керек. Содан кейін екі комната 43,85, 48,77 метр квадрат, 220 000 теңге және 104 үй бар екен. Пәтер 19 январьға дейін бітеді. 5 күн ішінде қарастырады заявкаңызды. Ол да забронировать етіп, өзіңізге ұнаған үйді таңдап, содан кейін ЭЦП ключіңізбен подписать етесіз.